Дені саудың жаны сау. Түркістан облысындағы мемлекеттік қызметшілер арасындағы спорт түрлерінен қысқы біріншілік өз мәресіне жетті. Ағымдағы жылдың қаңтар айында бастау алған бәйгеде облыс әкімдігінің басқармалары, аумақтық департаменттер, сондай құқық қорғау органдары мен аудандық әкімдіктер бағын сынаған болатын. Ауқымды аламан додада оза шапқан жүйріктерге облыс әкімі Өмірзақ Шөкеев суперкубокты өз қолымен табыстады. Әдетте галстук тағып, мінберден сөз алатын шенеуніктер спорттық киімде жеңін түріп сайысқа білек сыбана кірісіп кеткен. Өз командасына қолдау көрсетіп, тіпті жарыс шеңберінде әріптестермен бірге ойын көрсеткендер де баршылық. Бұл бәйге тартысқа толы болды. Алға деп атойлаған мемлекеттік қызметшілердің әрқайсысы бас жүлдеден дәмелік. Алайда бақ шаба ма, бап шаба ма. Сәті түскені суперкубокты қанжығасына байлайды. Темірді қызған сәтінде соқ дегендей ойын үстінде команда капитандарынан жарыс жайла пікірін біліп көрдік. Ойын барысын өздеріңізді көріп тұрсыр, өте тартысты өтіп атыр. Бірінші жаңағы бірінші партияны мына стат управление салса, екінші партияның қазір осы мәдениет Түркістан облысы басқармалар командасы қазір 9-2 есебімен алда келе жатыр. Сондықтан өте тартысты ойын болып отыр, өте қызық болып отыр. Мынау төрт подгруппаға бөлінді бұл ойын. Басқармалар, сосын бар департаменттер, үлкен бар мынау қорғау саласы болды, сосын барып аудан әкімдерінің арасында. Сол бүгін сол бірінші орын алған төрт команда осының өзінің арасында тартысты ойындар жүргізіп отыр. Енді ойынды көріп жатсыздар, өте тартысты өтіп жатыр. Бірінші партияны өзіміз алдық, екінші партияны көріп отырсыздар. Қарсылас команда алып отыр, құдай қаласа алайын деп қалды бір екі очкодан кейін. Құдай қаласа үшінші партия болады, сол кезде жеңімпаз анықталады деп ойлаймын. Дайындық бізде тұрақты түрде жүреді. Біз аптасына екі рет волейбол ойнап жаттығу жасап жүреміз спортзалда. Солай. Ал негізі бас жүлде кім алатынын ойын көрсетеді. Қаңтар айында бастау алған қысқы біріншілікте волейболдан аудан әкімшіліктері арасынан бірінші орын алған Сайрам ауданының командасы облыстық басқармалармен бас бәйгеге таласып көрді. Әріптестерін қолдау үшін Сайрам ауданының әкімі Ұласбек Сәдібеков те айтулы шарадан тыс қалмапты. Облыс әкімшілігінің ұйымдастыруымен мемлекеттік қызметкерлер арасында волейболдан облыс біріншілігі өткізілуде. Мына біздің Сайрам ауданының мемлекеттік қызметшілері сол алғашқы күннен қатысып, бүгінгі біз қорытындыға келіп отырмыз. Жалпы қорытынды бойынша аудандардың ішінде барлық аудан әкімдіктерінің ішінде Сайрам аудан бірінші орын алды волейболдан. Бүгін ең ақтық сайыста департамент басқармалардың арасында тағы да күш сынап, ол жерде де өзімізді көрсеткіміз келіп отыр. Мен ойлаймын, тиісті жаңағы жүлделі орынды аламыз ғой деп. Қатысушылар жарыста жан таласып, беріспей, берілмей жатқан сәтте Өмірзақ Шөкеев те келіп, ойын барысын тамашалады. Аламан додаға арнайы келген облыс әкімі кіл жүйріктердің есімі анықталар сәтті күтіп, соңына дейін бақылады. Нәтижесінде Түркістан облысының қысқы біріншілігінде басым ұпаймен Түркістан облыстық ішкі істер департаментінің командасы жеңімпаз атанып, суперкубокты қанжығасына байлады. Ал екінші орынды облыстық басқармалардан құралған Қыран командасы алып, үшінші орынды облыстық статистика басқармасы иеленді. Ойын жақсы форматта өтті деуге болады. Үлкен рахмет осы жарысты ұйымдастырып жатқанына, полиция департамент басына үлкен рахмет, кішкене жұмыстан босатып бізді. Керемет ощущение. Жеңіп алдық, доказали всем, то что мы лучшие, то что мы первые. Ұлттық қауіпсіздік комитеті ең бас қарсыласымыз болған. Солар жеңіп финалға шықтық. Суперкубокта төрт команда іріктеліп, сол жерде жеңіп шықтық барлығын. Аталған бәйгені ұйымдастыру үшін Түркістан облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасынан 1 миллион теңге қаржы қаралған. Жауапты мамандардың сөзіне сүйенсек, мұндай ауқымды жарыстар алдағы уақытта да өз жалғасын табатын болады. Салауатты ұлт, салауатты ұрпақ ұранымен өткізіп жатқан спартакиада бүкіл Түркістан облысының мемлекеттік қызметшілері арасында өтуде. Бұл спартакиада жалпы маусымдық спартакиада болып табылады. Бүгінгі таңда мынау қысқы спартакиадамыз аяқталу үстінде бүгін суперлига ойындары, яғни ақтық жарыстар өтеді. Жалпы спартакиада спорттың 12 түрінен өткізіледі. Яғни қысқы, көктемгі, жазғы және күзгі маусымдық ойындар 12 спорт түрінен өткізіледі. Спартакиаданың негізгі мақсаты облысымызда бұқаралық спортты дамыту. Біріншіден елдің жалпы тұрғындарымыздың
салауатты өмір салтын ұстануға шақыру, олардың денінің саулығы бірінші мақсат әрине. Сонымен қатар мемлекетті қызметшілердің тек қана мемлекетті қызметкер ретінде стол үстінде отырып қана жұмыс істемей, сонымен қатар басқа жұрттарға, басқа халыққа үлгі боларлықтай міне спорттық ойындармен де жаңағы басқа да жағымен әртүрлі қырынан көріне алатынын көрсету. Айкер Мегізбек, Бағдат Төреханов, Ғалымжан Маматов, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.